Bizde printer yapsın. Mınaдай. Қазір осыны дұрыстайтын боламыз. Бізге Printhelp деген программа көмекке келеді. Осы программаны көреміз, болмаса басқа екінші программа бар, соны жасап көреміз. Жерден прокачка чернил дегенге басамыз. Так. Ошибка переполнения счетчика обработки деп тұр. Значит, біздер бұл принтердің ошибкасы памперс толған деген сөз. Счетчикті көреміз, сброс жасап. Ол үшін бізден код сұрайды. Сондықтан переполнение счетчика обработки деп тұр. Так, 5% қалған. Сондықтан біздер бұл принтерді басқа программаның көмегіне жүгініп, счетчик обработка дегенде алып тастауымыз керек. Шешу жолы бізге көмекке келеді Adjustment деген программа. Adjustment программасын ашамыз. Так. Осы жерден Select. Осы жерден принтеріміздің маркасын таңдаймыз. 20-22 бір-біріне сәйкес келе береді, сондықтан 20-ны таңдай беруге болады. Сосын мына жерге келеміз. Particle Adjustment Mode деген жерге. Осы жерден Last Link Path Control деген таңдаймыз. Окейді басамыз. Main Path Control дегенге галочка қоямыз. Check кнопкасын басамыз. 6207 бетке дейін шығарады еді. Болды, финишпен шығамыз.